Қазақстандық неврологтар шашыраңқы склероз дертін ангиопластикалық операция арқылы емдеуді меңгермек. Астанада өткен тұңғыш неврологтар съезінде италиялық дәрігерлер қазақстандық әріптестеріне шеберлік дәрісін өткізді. Шашыраңқы склероз ми мен жұлынға тікелей әсер ететін жүйке жүйесінің ауруы. Салдарынан адамның қимыл қозғалысы, көру есту қабілеті нашарлайды. Бұл емдомы ең қымбат дерттің бірі саналады. Әлемде шашыраңқы склерозға 2,5 миллион адам шалдыққан. Ангиопластикалық операция әзірге олардың 10 мыңына ғана жасалыпты.